Ақтөбелік Элла Бекова жусаннан әтір жасап шығарған. Дәрілік өсімдіктердің құрамын зерттеу жүрген жас ғалым былтыр эфир майын алу мақсатында тәжірибе жасап көріпті. Ерекше ғылыми бастамаға жетекшісі қолдау білдірген. Ұзаққа созылған зерттеу жұмысы биыл нәтиже берді. Әтірдің басты ерекшелігі табиғи өсімдіктен жасалуында. Зерттеу объектісі ретінде жусандалған болатынбыз. Жалпы бұл экспериментті жасау барысында біз әртүрлі өсімдіктерден әртүрлі эксперименттер жасадық. Дегенмен біздің эксперименттеріміз сәтсіз аяқталды. Содан кейін жусанға тоқталдық. Жусанның ішінде артемизия фенин өсімдігін алған болатынбыз. Себебі біріншіден жусанның емдік қасиетіне де байланысты, екіншіден біздің батыстың символы ретінде болғандықтан, бізге өте қолайлы болғандықтан осы өсімдікті алуды жөн көрдік. Иіссуды жасаудың алғашқы сатысында жусаннан гербарий жинап, гүлдерімен жапырақтарын шыны ыдыстарға салған. Нәтижесінде эфир майы алынған. Бұл майды әртүрлі бағытта қолдануға болады. Әсіресе ароматерапия ретінде сұранысқа ие. Әтір құрамында жусаннан бөлек кептірілген гүлдер де бар. Эллаттың жобасы арқылы отандық бренд қалыптастыруды көздейді. Парфюмдік иісті ойлап табуымыздың себебі, парфюмдік иіс нақтылай кеткенде Қазақстаннан шығатын әртүрлі әтірлер өте аз. Біздің қазақстандық бренд ретінде ойлап таптымыз келгендіктен осындай парфюмдік иіске тоқталдық. Әйел адамдарға, ерлерге арналған әртүрлі иістерді ойлап табуамыз деген ойдамыз. Қазіргі біздің қолымыздағы ерлерге арналған иіс. Зерттеу жұмысы оңайға түспеген көрінеді. Жоба жетекшісі Жаннұр Бақытжанқызының айтуынша, сәтсіз тәжірибелерден кейін ғана көздеген нәтижеге жеткен. Олар университет ғалымдарының ақыл кеңесіне де жүгінген. Әтір көлемі 2 миллилитр, бұған бір түп жусан қолданылған. Өсімдіктерді алынған эфир майына қосу арқылы одан иіс шыға ма шықпай ма, сондай сәтсіз тұстар болды. Соңғы немізде, тәжірибемізде қалампыр мен райхан гүлінің жаңа жемісін қосу арқылы кептірілген жапырағын гүлін қосу арқылы осындай иістерге қол жеткізді. Ұстаз бен шәкірттің бірлесе жасаған жобасы лайықты бағаланып келеді. Жас түлек Қырғызстанда өткен халықаралық байқауда бас жүлде алып, сол елдегі университеттің грантын ұтып алған. Алтын белгі иегері болашағын медицина саласымен байланыстырады. Дарынды жас жобаны жетілдіріп, өзге де иіссу түрін жасауды көздеп отыр.